Так, балалар, біз енді жұмысымызды жалғастырамыз ары қарай. Вот параллель жалғаудағы заңдарын тексеруде, параллель өткізгіштерді параллель жалғаудағы заңдарды тексеруде. Вот бірінші қай нәрсені параллель жалғаймыз деген. Мына шетінде тұрған екі шамды параллель жалғаймын мен қазір. Екі шамды параллель жалғаймын. Bunu yine kalay jalga onu ait beye koyun, onu berdirin köründür o yandı. Ne yek şamını paralel jalga otur ya. Yine de biz ötkende aytkamız ya paralel jalga ganda birinci zanglık ondağı her bir ötküz güçtüyegi kirnevler teng bolat degen. Bot biz kadır köremiz mira yek şamının her kaysında kirnevde ölçeyimiz. Ötkende jol kusap menin aslından ölçüp kürsütüm. Sonda biz ekevinde teng ekeni köremiz. Bol yek şamının Вот не дере жаңағы. Сымдарымында үштары тұр мен жерде, е? Вот мынау бір шам міне. Көреміз қазір. Вот 1.69, 1.68, 1.69 да. Келесі шамды көреміз. Ол не тағы да 1.69. Ровно екеу, е? Екеуі де 1.69, 1.69. Бұл нәрсені көрсетеді дегенде бізде жаңағы өткізгіштерді параллел қосқанда ондағы кернеулері тең болады деген. Қайта бір көрсетейін міне. Мына бірінші шамның дағы кернеудің түсуін көрсетеді. Міне. Мына 1.63 анау жаңа контакт дұрыс алмағаннан кейін сөйтіп тұр 1.63 па? Мынау да сол жаңағы 1.63 жаңағы анау контакт дұрыс алмағанда мынау бос тұрған кезде ол бетімен сөйлей береді вольтметр. Сол. Енді екіншісі былай болады. Енді екіншісіндегі параллель қосқандағы әрбір жердегі тармақтағы кернеулердің қосындысы жалпы тоқ күшінің қосындысы жалпы тоқ күшіне тең болатынын көреміз. Сонда біз ең алдымен былай істейміз қазір. Екі шамның ең алдымен біреуіне амперметрді жалғаймын да. Вот бірінші мен мына шамға амперметр жалғаймын мынаған. Мынаған жалғаймын. Через амперметр жалғасам мына шамға. Бұған баратын сонда жаңаға тоқ күшінің шамасы шығады. Ол амперметрдің минусіне жалғаймын да. Амперметрдің плюсінен шыққан жіпті алып кеп, сосын жаңаға мына шетінен бірінші шамға жалғаймын да. Екінші шам әлі қосылған жоқ қой. Екінші шам ол анадармен параллель қосыла береді. Оны бүйтіп қосып қоюға болады. Вот тоқ күші бізде 0.24 ампер деп тұр иә. Мына 0.24 ампер. Енді келесі. Енді мына бер жағындағы шамға амперметр қоссам, бер жағындағы шамға амперметрді қоссам, ол үшін тоқ көзінің плюсінен шыққан жіпті тоқ көзінің минусынан шыққан жіпті иә тоқ көзінің минусынан шыққан жіпті тоқ көзінің минусынан қаден келді міне тұрады тоқ көзінің минусынан шығардық сосын кейін жіп қайтып плюсінен шықты амперметрдің плюсінен шыққан жіп енді мынаған келетін жаңа екінші шамға так енді бірінші шамды просто анаған параллель қосса салам бүйтіп иә бірінші шамдан аған параллель қоссалам вот міне сонда міне бағана біз көргенде 0.24 ампер шыққан иә ана шамдан вот они как раз 0.24 ампер то есть екеуінде де 0.24 ампер тұр өйткені бұл не обязательно екеуінің тең болу өйткені мына екеуінің қуатына байланысты екі шамның или кедергісіне байланысты екеуі бірдей шам болғандықтан екеуіне де түсіп тұрған екеуінен өтіп тұрған тоқ 0.24 ампер болып отыр енді былай істейміз осы екеуінен шыққан жердегі енді шыққан жердегі тоқ күшін өлшейміз сонда ана екеуінің қосындысына тең болу керек иә вот енді мен екеуін параллель өзара жалғадым бүйтіп да параллель жалғадым сосын кейін тоқ көзінің минусынан шыққан жіп ана минусіне келеді де плюсінен шыққан жіп енді
кайда келет? Плюсунан чыккан жеп жанагынын бирөөнү жалгай саламыз деген сөз. Үйткөнү вот эмне. Вот мына 0.44 ампер. Жанагымыз неше болот? 24 болгон 48 болотун 0.104-кө ал кателик көрсөтүп жатыр. Я. Анын себеби эмне дегенди байкаңдар. Алгашында жанага биз туура-туура өлчөгөндө сымдардын саны аз болот. Азыр все таки сымдардын саны көбөйүп атыр го мына. Сонтон сымдардын саны көбөйгөндөн кийин мына жерде кедири көбөйтү, кедири көбөйгөндөн кийин ом заң боюнча токуш азайттыңыз. Айтпесе примерно вот бирдей чыгып тур, я 0202 десең мына да косундусу 04 чыгып тур деңиз. Но энди более точный вот 1/1 бөлүгү мен жаңа дәлдік пен өлчеп жатыр го, сонтон булан бир үлкен қателік жок. Осы бойынша біз нені дәлелдедік дегенде балалар көздерің жетті. Бұл бірінші былай болды, иә. Өткізгіштерді параллель қосқан кездегі параллель өткізгіштердегі кернеулердің барлығы тең болады. Оған көзіміз жетті жаңа, иә. Одан кейін айтады. Өткізгішті параллель қосқан кездегі әрбір тармақтағы тоқ күштердің қосындысы ол жаңағы жалпы тоққа тең болады деген. Оған да көзіміз жетті. Осымен назарларыңа рахмет балалар. Сау болыңдар.